Ал Кытай коммунистик партиясы президенттің билік ету мерзімін шектеуді тоқтатуды ұсынды. Осылайша Си Цзиньпинге 2023 жылдан кейінде ел басқаруға жол ашылуы мүмкін. Кытай конституциясында президент пен вице-президент 2 жыл қатарынан қызмет ете алмайды деп жазылған. Енді бұл сөйлемді басты заңнан алып тастау көзделіп отыр. Си Цзиньпин мен қазір 64 жаста. Ол Кытайды 1970 жылдары басқарған Мао Цзэдуннан кейінгі ең мықты лидер саналады. Және де оның саяси ілімі былтыр конституцияға енгізілді. Си Мырза екінші мерзімге наурыздың 5-інде басталатын парламент жиналысында тағайындалады. Сидің мақсаты Қытайды 2050 жылға дейін гүлденген заманауи қоғамға айналдыру. Бірақ кейбір сыншылар оның 2 мерзімнен артық басшылық ету ниетін жеке басқа табыну жүйесіне қаруға ұмтылыс деп бағалап отыр.